بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خدر لجماعات من الله تعالى نصيب سي алдымызда үлкен құрбан айт мерекесі келе жатыр. Алланың ризалығы үшін құрбан шалып, құлшылық етіп, осы бір қасиетті айт күндері бірін-бірімізге ізгілік қайырымдылық жасап, дәулеті болған адам мұқтаж адамдардың қажетін өтеп, адамдар арасында өзара мейірімділік пен сүйіспеншіліктің үйлесімін табатын мереке келе жатыр. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімнің Ан'ам сүресінде Әстаъизу билля Құл инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин ла шарика ла. Пайғамбарымыз алейхиссаламға және біз Алла Тағаланың пенделеріне Алла Тағала бұйырады. Менің намазым, ғибадаттарым жасаған тірі жүрген тіршілігім, дүниеден өткен ажалым баршасы да бүкіл әлемнің жаратушысы Алла Тағаланың құзырында. Ла шарика ла. Алла Тағалаға ешқандай да серігі жоқ. Алла Тағала жалғыз. Ва бидалика умирту ва ана аввалул муслимин. Мен осы нәрселерге бұйырылдым және мен алғашқы мұсылманмын деп айтыңдар дейді. Демек, пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссаламға дейінгі пайғамбарлар баршасының діні ислам болды. Шалған малы, атаған нәзірі бір Алла Тағаланың ризалығы үшін болды. Адамға талмады. Демек, Алла Тағаланың бір ғана Алланың жолына мал шалып құрбандық жасалынатын мереке жайында Пайғамбарымыз алейхиссаламның хадисін Зайд ибн Аркамның риваятында былай делінеді. Адамдар қалу я Расулалла, Алланың елшісі Расулалла, сіз бізге айтыңызшы, мә хадихил адахи, құрбандық дегеніміз не, құрбандық шалу дегеніміз не деп сұрады Пайғамбарымыз алейхиссалам. Сонда Алланың елшісі Расулалла, қал суннат абикум Ибрахим. Аталарың Ибрахимнің сүннеті деді. Осы Ибрахимнің сүннеті болып келе жатқан мәләна минха. Құрбандықта қандай сауаптар бар деді. Пайғамбарымыз алейхиссалам бикулли шаратин хасана. Әрбір қылтығында сауап бар. Сахабалар тағы да сұрады. Фасуф әрбір жүнінің қылтығында да сауап бар ма? Пайғамбарымыз алейхиссалам бикулли шаратин мин ас-суфи аль-хасана. Әрбір жүнінің қылтығында да сауап бар деді. Осы бір ұлық айт мерекесінде бүкіл жер беттегі момын мұсылман ниет етіп қажылық амалдарын орындап жатқан, бір күн алдын Арафатта тұрып дұға етіліп жатқан осы құрбан айт мерекесінде шалған құрбандық Алланың алдында қабыл болып, әрбір қылтығында да Алланың қалауымен сауаптар жазылады екен. Келе жатқан айт мүбәрәк болсын. Елімізге, жұртымызға Алла амандық берсін. Айтылған шариғаттарымызға амал қылуға Алла нәсіп еткен болсын. Амин.